Елімізде жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық арты. Қазір жиі істейтін буллинг, нашақорлық, зорлық-зомбылық ата-ана мен бала. Бала мен мұғалім арасындағы қарым-қатынас бүгін форумның тақырыбына арқау болды. Қоғам, тұлға, отбасы атты жиын ата-аналарды ғана емес барлық сала маманын қамтыды. Салмақты басқосудағы өзекті тақырыпты тілші тарқатсын. Өнер орталығындағы форумда өзекті тақырып күн тәртібіне қойылды. Бала құқығын қорғау, сақтау, болашақ ұрпақты тәрбиелеу. Аға буынның негізгі міндетінің бірі осы. Кейінгі ұрпақты саналы етіп өсіру. Шараға облыс әкімі Ералы Тоғжанов, оқу-ағарту министрлігінің өкілі. Адамның үйлесімді дамуы ұлттық институтының директоры Есенғазы Иманғалиев, білім беру мекемелері, мектепке дейінгі ұйымдардың басшылары, салалық кәсіподақтардың өкілдері, ата-аналар қауымдастығы, ардагер, мұғалімдер бәрі-бәрі қатысты. Бір сөзбен айтқанда, қоғамның өзекті мәселелеріне бей-жай қарамайтын мыңға жуық белсенді жиналды. Болашақта елге де, қоғамға да пайдалы азаматты қалыптастыру сөз жоқ бізге байланысты. Оның бәрі сана-сезімге байланысты. Баланың сана-сезімін дұрыс қалыптастыратын болсақ, ол керемет елде пайдасы тиетін азамат болады. Сана-сезімді басқаша қалыптасатын болса, ол баладан қоғамға өзіне де пайдасы болмайды. Сарапшылар, оның ішінде жетекші психологтар, педагогтар, тәлімгерлер және басқа да мамандар ұрпақтарды тәрбиелеу және құндылықтар диалектикасы. Болашақта баланың бәсекеге қабілеттілігін артыру жайын қозғады. Алдағы уақытта отбасы, бала тәрбиесіне қатысты мәселелерді шешу үшін арнайы платформа құрылмақ. Біздің министрлік үлкен жоба көтеріп жатыр, ол ата-аналар академиясы деп. Сол ата-аналар академиясын біздің институт оператор боп жұмыс істейді. 42-ден бастап жалпы Қазақстан бойынша сол академия платформа құрып, сол платформада кеңес береді. Ол жерде бізде қазір үлкен институт қой 165 кісі, сондықтан 40-тан асам кісі сол платформамен жұмыс істейді. Сол кеңес береді, психологтар, юристер, ювенальная не деп айтамыз ғой, сол жасөспірімдерге байланысты. Форум барысында мәселелер ашық талқыланды. Оның ішінде синтетикалық есірткіге қарсы күрес тақырыбы да өзекті болды. Ата-аналарға баламен еркін қарым-қатынас орната отырып, тәрбиелеу тетіктері түсіндірілді. Қазіргі ата-аналар балаларын жақсы меңгеру үшін міндетті түрде күнделікті нәрселердің бәрін шолып отыру керек, және үйге келгенде тек қана құрғақ ақыл айту мен мораль соғумен ғана емес, жеке басымен үлгі болуға тырысқан жөн. Қазақша айтқанда, бұл отбасының бүкіл жауапкершілігі, сүйіспеншілігі, оның ертең болашақ ұрпағы мәселесіне бұрынғыдай классикалық үлгіде қарап, сен баласың, менің айтқанда тыңда деу мүлде болмайтын шаруа. Осы шаруаларды әрі қарай жалғастыратын, ата-аналар тарапынан ұсыныстар болатын болса, солардың барлығы ортаға салынатын болады әлі. Сондай-ақ 21-ші ғасырдағы Z және Альфа ұрпақтарының құзыреттілігі, гаджеттерге тәуелділік мәселелерін шешу жолдары талқыланды. Сағат 10 ең көп дегенде 10:30-да ұйықтау керек. Ұйқы алдында 2 сағат бұрын телефонда отырмағаны жөн. Кітап оқыған жөн, немесе бір жағымды, позитивті бір фильмдерді қарауға болады. Немесе медитация дегендер бар қазір YouTube-та. Соны тыңдауға болады. Көрмеу емес, көруге емес, тыңдауға. Гормон мелатонин деген пайда болады. Егер де бала ұйықтамаса, баланың бойында сол мелатонин жетіспейді. Ал егер де мелатонин жетіспесе, баланың мына жаңа күйзеліске деген бейімі, күйзеліске көп түсуі содан басталады. Форум барысында баланы тәрбиелеу мен өмір жолында қалыптастыра білу туралы негізгі өзекті мәселелерге қатысты сындарлы диалог болды. Оларды оңтайлы шешу және осы бағытта бірлесіп әрекет ету жолдары анықталды. Назерке Өтеген, Руслан Елтаев, Ақтөбе телеарнасы.